Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей 7-ші студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Алматы облыстық Жетісу газетінің заң және саясат бөлімінің меңгерушісі Алжанбай Мәди Әсетұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік сіздерді. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтеді. 22-43-65 біздің байланыс телефондарымыз. Студиядағы әңгімеге қосар ойларыңыз болса, студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласа отырыңыздар, сұхбат барысында біз сіздерді тыңдап, сұрақтарыңызға жауап беріп көреміз. Олай болса, сұхбатымызды бастасақ. Жалпы, журналистің сұхбаттасқан кезде ақпарат бергеннен гөрі ақпарат алғанын жақсы көретін білеміз. Сізде бізде журналистиканың өкіліміз ғой енді. Қазіргі кезде енді Алматы облысына келіп жұмыс істеп жатқаныңызға, мәке мына 3 жылдың жүзі болып қалды. Жалпы мына үлкен бақтарда республикалық деңгейдегі бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс істеу мен аймақтық деңгейдегі бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс істеудің арасында бір айырмашылық бар ма? Енді айырмашылықтар бар. Неге десек, біріншіден республикалық бақтарда жалпы республикалық деңгейдегі мәселелерді көтеруге тырысады. Негізгі мәселе сол. Егер сен республикалық деңгейде отырып, республикаға қажетті, мемлекетке, елге, жерге қажетті мәселелерді көтере алмасаң, онда сенің журналистік деңгейің төмен болғандығы. Ал мына облыстағы облыстық журналистиканың бір мүмкіндігі, бұл да кемшілік емес, бұны қайта керісінше үлкен мүмкіндік деп есептеуге болады. Себебі ел мен жердің тарихын білесіз. Белгілі де белгісіз адамдардың атқарған жұмыстарын танисыз. Бойынан неше түрлі қасиеттер бар адамдармен жүздес боласыз. Яғни ол адамның келешектегі бір шығармашылық дамуына бір жасалған мүмкіндіктер деп есептеуге болады. Жалпы абылай енді салыстырғалы түрде алып қарасаңыз, ол облыстық жергілікті журналистика республикалық деңгейден кем деп айта алмайсыз. Себебі ол да өзінің қайнап жатыр ішіндегі күнделікті өзекті мәселелерін айтады. Әрбір пенсионердің, әрбір зейнеткердің, я болмаса әрбір шәкірттің, әрбір мектеп оқушының өзіне қажетті бір мәселелер болады. Солардың бәрін ашып көрсету, я болмаса тарихы тереңде жатқан бір ауылдың өзекті мәселесін ашып көрсету сол жергілікті журналистің мойнындағы міндеті. Осы біздің үлкен бақтарда жұмыс істейтін әріптестеріміз кейде қалжыңдап айтып жатады. Айырмашылықтар өте көп дейді. Ең біріншіден қаламақы тұрғысынан, жалақы тұрғысынан. Екіншіден сендер өте ұсақ жазасыңдар дейді. Мен біз дауласқан кезде айтып отырамыз. Енді біз жан жақты бәрін елге көрсетуге тырысамыз деп. Дәл осы тұрғыда мысалы тақырыпты талдау тұрғысында нақты сіздің өзіңіздің бөліммен байланыстыратын болсақ, заң және саясат. Бұл енді үлкен бөлім ғой, үлкен міндет атқарып отырған бөлім. Өзге қай республикалық деңгейдегі бақ пен өздеріңіздің жұмыстарыңызды салыстырасыздар? Енді салыстырмалы түрде алғанда Жетісу газеті тарихы ғасырларға кеткен. Иә. 100 жылдық, аздаған жылдан кейін 100 жылдығын тойлаймыз біз. Ғасырлық. Ғасырлық. Енді бұл ел газеті деп жүрген Егемен Қазақстанмен тұстас. Егемен Қазақстанның бұрында шыққан газет, былай қарасаңыз. Сол кезеңде үлкен мәселелерді көтерген, бүгінгі күнге шейін сол көтерген мәселелердің деңгейіне түспей келе жатқан газет. Оны кім қалай айтса да бәрі мойындайды, шыны керек. Былай бұны бір ғана мысалмен дәлелдеуге болады. Өзге облыстармен салыстырғанда Алматы облысы Жетісу газетінің тиражы 50 мың тираж. Жылдық тираж 50 мың. Ал басқа облыстарда дәл осындай тираж жоқ, шыны керек, осыны салыстырайық. Енді ол Егемен Қазақстан белгілі республикалық газет. Осы тұрғыда салыстырғанда бірде бірін тайталасатын мәселе көтеруден, күнделікті өзекті мәселелерді көтеруден бөлек, жалпы ел мен жердің керекті нәрселерін айту, белгісіз тұстарын көрсету жағынан да алғанда ұтылып жатыр деп айтуға болмайды. Жақсы. Адам әрқашан алға қарай ұмтылады деп жатамыз. Мәселен, аудандық газеттен бастап, облыстық газетке келіп, республикалық басылымға барып, сіздің өмірбаяныңызды қарасақ, мына білдей қазақ әдебиеті газетінде жауапты хатшы міндетін атқардыңыз. Одан кейінгі жылдары 31-ші арна КТК арналарында жұмыс істедіңіз. Қазіргі мына облысқа келіп, мына Жетісу газетіне орналасып жұмыс істеп жатқаныңыз бұл өсуді білдіре ме, төмендеуді білдіре ме? Енді бұл шынында қызық нәрсе де. Сіздің де көп байқапсыз. Біреулер үшін бұл төмендеу болуы мүмкін. Ал шындығында бұл өзім үшін үлкен жетістік деп есептеймін. Себебі мен Алматыда университет бітіргеннен кейін 12 жылда жүрдім. Журналистика саласында сол журналистиканың қазанында қайнап 12 жыл жұмыс істедім.
деп қараңыз. Бірақ одан жаман болған жоқ. Көп мектептерден өттік. Көп жетістіктерді көрдік. Журналистиктің тәсілді қырын меңгердік деуге болады. Облысқа келген себебім бізде өзіміздің туған жерім облыс. Біздің Алматы облысының тумасымын өзім. Өзімізге еңбек сіңірмесек, өзіміздің жеріміздің қажеттілігін айтпасақ, өзіміздің жеріміздің мүмкіндігін көрсетпесек, өзіміздің жеріміздің абырой беделін көтермесек, онда біздің азаматтығымызға сын емес пе? Осы тұрған кезде былай айтқанда азаматтық бір мүдде мен жетіледі деуге болады. Енді бұл жерде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол. Ол жағын да келеді ғой. Ол жағын да айтуға болатын шығар енді. Енді жалпы қазақ айтқыш шақалық қой. Ол жағын енді қазақтың теңестіретін сөзі жоқ. Бірлігін бір ауыз сөзбен ақ түйіндей салады. Сөйтіп айтуға болатын шығар деген. Жақсы. Сіз мына дәстүрлі бақтың жаңағы телевидение, радио және мына басылымдарда бәрінде жұмыс істеп көрдіңіз. Қазіргі кезде мына 21-ші ғасырдың құралы деп жатырмыз ғаламторда. Азаматтық журналистика, интернет журналистика деген дүние пайда болды. Осы таяуда ғана Алматы облысына 50-ден астам блогерлер келіп, 2-3 күн қонақ болып кеткен. Иә. Жалпы енді осы интернет журналистикада өз бағыңызды сынап көрмедіңіз бе? Енді мақсатты түрде бір интернет сайт ашып, яғни сонымен жұмыс істеуге қарқымыз жетеді. Күш-қуат бар. Білім де бар жетеді енді дегенмен. Дегенмен біз былай қарасаңыз, тасқа басылған деген бөлек нәрсе де. Тасқа басылу деген. Біз неге осы уақытқа шейін 60-шы жылдардағы әдебиетпен салыстырамыз? Біздің қазір қазақ әдебиетімен салыстырғанда, қазақ әдебиетінің 60-шы жылдардағы әдебиетті барлығы алдыға тартады. Неге? Себебі сол жылдар жазылған шығармалар, сол жылдарда жазылған әңгімелер әлі күнге шейін өміршеңдігін жоймай келе жатыр. Тіпті сол кезде отырып оқып отырғаныңыз қазір көріп отырған сияқты елестейді. Сол оқып отырсаң. Дәл сол сияқты мерзімді баспасөз, газет. Меніңше ешқашан өлмейді деп ойлаймын. Ол интернет ол да өзінің деңгейімен, өзінің кезеңімен болатын басылымдар. Яғни интернет кеңістігі. Ол өзінің жұмысын істейді. Бірақ бәрібір газетті, кітапты оқудың да ләззаты болады да. Сіз интернеттен мысалға қарап отырасыз. Қарайсыз. Ақпараттар ағыны көп. Керекті сағана таңдап аласыз да. Оның өзін басын бір шылысыз, аяғын бір шылысыз. Тіл безеген нәрселердің барлығы кірмейсіз, тек информация ғана аласыз. Интернеттен шыны керек сол. Ал сіз газетті оқысаңыз, оның тіліне, сөйлем құрауына, айтар ойына, берер мағынасына, мәніне үңілесіз де. Бір мүмкіндік сол. Яғни сіз оны түсініп оқисыз, ләззат аласыз оқудан. Осыған алғанда енді ақпараттық на интернет журналистикада да бұл мүмкіндіктер бар. Керісінше ол өте тиімді. Мәселен, қолыңызда планшет болмаса, мына смартфон ұялы телефоныңыз болып, түнде жатып алып, қараңғыда оқи беруіңізге де болады. Шындап алғанда әдеби шығарманы да басқа-басқа мәселелерді. Тағы да бір қояйын деп отырған сауалым. Мәселен, қазіргі кезде журналистердің барлығы ақпаратты барынша қысқаша беруге тырысып жатыр. Интернет журналистикада болсын, болмаса дәстүрлі медиада болсын. Осының салдарынан келіп, менің байқауымша газеттердегі кейбір жанрлар өзінен өзі өліп қалып жатыр. Қандай жанрлармен қоштасып жатсыздар бүгінде? Филетон деген жанр жоқ. Филетон жоқ. Иә. Мысалға кезінде Ара деген журнал болды. Иә, білемін. Онда филетонға шыққан бір мекеменің басшысы, филетонның алқалысын алған бір фабриканың басшысы қызметін алып тастайтын. Кезінде. Қазір жоқ. Неге? Білмеймін. Оның сырын зерттеп жүрген адамдар болмаса мен тегі ойланып та көрмеппін. Бірақ жоқ филетон. Содан кейін очерк аз. Қазір очерк деген жанр азайып тұр. Шындығында очерк бір әңгіменің бір түрі де. Кім журналистің көзімен жазылған әңгіме. Ол осы нәрсе бүгінгі керек. Мүмкін ол қазір заманға керексіз болғаннан кейін жоғалып бара жатқан шығар оқырмандарға. Заманға керексіз деп айта алмайсыз. Неге? Бұның неге деген сұрақ тұрады да. Өйткені тіл бізге керек қой. Әрине керек. Иә. Тіл әрине керек. Ал тіл байлығын сақтайтын газет, журнал, әдебиет. Иә. Ал жаңағы ақпараттарда болды, келді, алды, кім не қайда қашан деген сұрақтарға жауап беру, яғни деректерді қысқа да нұсқа беру, ол тіл байлығын кемітіп береді екен. Бұл көзім анық жетті. Мен себебі радиода да істедім, теледидарларда да жұмыс істедім. Бірақ газетке жетпейді екен. Сіз газетте емін-еркін қосылыңыз. Айтар ойыңызды тіліңіздің бар байлығын төгесіз. Айтқыңыз келетін нәрселеріңізді ойыңызбен жеткізесіз. Осы жағынан алғанда енді біз тілді сақтауымыз керекпіз ғой. Иә. Енді журналистті де қаламгер деп жатамыз. Бірақ журналистердің ішінде әдебиетшілер өте
көп емес, сирек кездеседі. Бара-бара, егер біз қысқа да нұсқаға үйреніп алатын болсақ, мүлдем жаңағы жазушы, ақындарымыз, журналистердің арасына шықпауы да мүмкін. Өзіңізде міне біздің студиямызға бүгін бір кітабыңызды алып келіп отырсыз, мына қолтаңба кітабы. Жалпы журналистика мен осы қаламгерлікті алып жүру қиын емес пе? Олай қиын деп есептеуге келмес, себебі ол адамның бір арманы болады да. Мысалға талай жазушыларды журналистиканы бітірген, бірақ оның арманы сол жазушылықты игеріп шықты. Мысалға оңтүстікте Мархабат Байғұт деген ағамыз бар, Жұмабай Шаштайұлы деген жазушы ағамыз бар, қазір көзі тірі, Мұхтар Мағауин ағамыз қазір Прагада жатқан. Енді тере берсек өте көп біздің қазақ әдебиетінің өзінде. Осылардың барлығы әдебиетке адал болып қалды. Журналистиканың арқасында нанын тауып жүрді де, бірақ әдебиетке адал болып қалды. Жазатын нәрселерін жазды. Қандай әдебиетті туындылар қалдырды. Әңгімелер бар, романдар бар. Бұл не керек? Ертеңгі ұрпаққа керекті. Бүгін біз оқымай кетуіміз мүмкін әдебиеттеш, бірақ ертең бір ұрпақ оқиды. Мұқағали айтады ғой, шаң басқан архивтерден табылармыз дейді. Шындығында іздейтін ұрпақ бәрібір бар, табылады. Егерде ойымды шашыратып алдым. Жалпы дәл осы кітабыңыз туралы айтып өтсеңіз, ішінде қай жанрларды қамтыдыңыз? Өзіңіз жаңа айтып өткен очерк жанры ішінде бар ма осыны? Бар. Бар деген болады, себебі бізде Алматы облысы жер көрікті жерлердің бірі. Тарихи, табиғаты тұнып тұрған. Арқасы Алатауы деп, Жоңғар Алатауы деп жүрміз ғой. Сонда Жасыл көл деген жер бар. Былтыр осыдан тура 6 ай, бәлкім 7 ай бұрын, ұмытпасам, маусымның 28 күні біз бір топ туристер бар, журналистер бар, сол Жасыл көлге шейін барып қайттық. Соны жаздым мен. Кәдімгі жол сапар очерк ретінде. Көргенімді жаздым. Осыған кіргіздік. Енді жалпы бұл кітаптың шығуына қарасақ, мемлекеттік тапсырыспен шықты. Нешінші кітабыңыз бұл? Бұл үшінші кітап. Үшінші кітап. Үшінші кітап. Бұның ішіне мақалалар кірді, сұхбаттар кірді, сосын жасаған аудармаларым кірді. Жырлар жоқ па? Өлең. Өлең қалам тартқан қазақтың бәрі ақын дейді ғой бай. Жас кезімде жаздым, өтірік айта алмаймын, енді 16-17 жаста қызықтық өлеңге. Бірақ өлең менің қолымнан келмейтінін ұғындым да қойдым. Мына журналистика дегеніміз бұл бір алып комбайн ғой. Газетті біле бермеймін, бірақ мына телевидениенің өзінде жаңалықтар дайындауға бір журналистің бір күні кетеді. Жаңалыққа шығатын бір сюжетті дайындауға. Осындай алып комбайнға күнделікті материал беріп отыру керек. Сіздерде қалай? Жалпы жеке шығармашылықпен айналысуға уақыттарыңыз қала бере ме? Жоқ, көп жағдайда қалмай қалады. Дәл сіздердік сияқты. Шындығында бізге көптеген хаттар келеді. Ең басы біз сол оқырманның хатын қорытуға арнаймыз деп айтуға болады. Бірақ өзіміздің шығармашылығымызды шығарамыз. Мысалға әріптес ретінде өзімнің Нұржамал Әлішева жақында ғана театр көктемінен жүлде алды. Қажет Андас деген бауырымыздың кітабы, осы политикалық жазылған кітаптары, осы біздің облыс туралы жазылған кітабы президент музейіне қойылды. Бұл да жетістік болады. Одан да бөлек енді жетістіктер бар, оның бәрін тізе біліп отырудың қажеті жоқ шығар. Дегенмен айтар ойымыз, біз уақыт табамыз, уақыт тауып отырсамыз. Себебі деген бүгінгі күннің өзекті мәселесін біз айтып тұрсақ, уақыт жоқ деген тек сылтау дейсіз ғой? Сылтау ғой. Тек сылтау. Сен біз жексен бүгін жұмыс істеуге болады. Мәселен, енді қаламгерлердің өкілдері ретінде адамда шабыт деген дүние, ол тәуліктің бір мезгіліне байланысты келетін нәрсе ма? Сізде қалай болады жалпы? Қалам ұстасаңыз сол сәтте шабыттан жаза бересіз бе? Жоқ, олай деуге келмес. Себебі барлығы Алла тағаладан береді ғой. Көп нәрсені береді. Сіздің журналист болуыңыз да, сіздің қалам ұстауыңыз да барлығы Алланың берген де. Баян дейді, мысалға бір нәрсені баяндайсыз. Жалпы Құранның өзі баян екені айтылады да. Яғни адам осы жолға түскеннен кейін соған қаламға ұстаған қаламға адалдық таныту, сол арқылы өзінің азаматтық көзқарасыңды қалыптастыру, ол әрбір журналистің негізгі ұстанған принципі болу керек деп ойлаймын. Осы тұрғыдан алғанда енді шабытты шақыруға болады, шақырасыз, ойланасыз.
Сонда бір нәрсені жазасыз, бір мақала, өзекті бір мақаланы таптыңыз дейік тақырыпты. Сон жазу үшін ойланасыз. Сонда жолда кетіп бір жасы ойланасыз, я болмаса бірімен сөйлесіп отырып ойланасыз. Біреуден бір нәрсе аласыз. Детальдер ретінде қосасыз жазатын мақалаға. Соның барлығы сол ойлану арқылы шығады. Енді ол оны шабыт шақыру деп айтуға келмес. Шабыт көбін ақындар шақырып жатады ғой. Иә. Өлең жазғанда дейсіз ғой. Мәселен, дәл қазіргі кезде мына еліміз бойынша түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жатыр. Алдағы мына болашақ өздерінің мамандығына бару үшін, мамандығын таңдау үшін. Жалпы осы орайда журналист болам деген түлектерге айтар ақыл кеңесіңіз. Журналистке қандай қабілет керек? Қандай талаптар қойылады? Сіздің пайымдауыңызша. Бірінші менімше біз бәрібір журналистке тіл керек те, тіл байлығы керек. Сондықтан ең бастысы қазақ әдебиетін толық оқып білсек, сол арқылы келсек өте жақсы болады да. Себебі бізде жазылған публицистикалық шығармалар бар. Кезіндегі Камал Смайылов пен Шерхан Мұртазаның бір-біріне жазған хаттары қандай еді? Егемен Қазақстан жарияланған. Елдің өзекті сол тұстағы бір пісіп жетіліп тұрған мәселелерді айтты. Дәл сондай нәрселер бүгінгі күні керек те. Солы оқу арқылы жетуге болады. Мысалы мектеп бітіретін адам жүйелі түрде оқыса, жүйелі түрде дайындалса, ол журналист болып шығады. А қазір енді бір тенденция қалыптасты, енді ол да дұрыс шығар. Көпшілік телеарналарға ұмтылады да. Әсіресе қыздар. Имиджін жасау үшін. Имидж жасау үшін. Көрсету үшін өзіңіз, иә? Иә. Бірақ енді ол сұлулық. Телеарнаға ұмтылған ол деген зиян ба? Зиян емес деп ойлаймын, бірақ ар жағында толық білім болмаса адамның өзінің қаншалықты бет-бейнесі ашылып болады ғой. Жақсы, бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, сауал тыңдасақ. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Құлағымыз сізде, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Данияр Дүйсенбайұлы, Мәди Алжан Мырза. Кеш жарық. Кеш жарық. Мен Қазымхан деген Алакөл ауылының азамы, Данияр, жақсы біледі. Мәди Мырза. Иә. Табыс тілеймін. Алла үсті өгіздің терісінен тасқа түскендей өткір болсын. Сіздің координатыңыз керек па? Жоқ. Олар ма? Қапа. Түсінбедім. Қайталап жібересіз ба? Бізге сұрақ естілмей қалды. Қайталап жібере аласыз ба? Жоқсам деп. Жақсы, редакция хабарласыңыз. Редакциядан тауып аласыз. Иә. Редакцияның мекенжайын нақтылап өте салыңыз. Көрермендер үшін. Біз қазір енді Балапанов пен Қабанбай көшесіндегі жаңадан баспалар үйіне келіп орналастық. Соның 4-ші этажында Жетісу газеті, облыстық Жетісу газеті сол 4-ші этажда отырмыз. Сол жерге келсеңіз мәді тауып аласыз. Жаңа ғимараттағы жағдай қандай екен қазір? Енді бұл да бір берілген мүмкіндік деп есептеуге болады. Себебі жаңаның аты жаңа ғой. Бәрібір жаңаға көңілген көтеріңкі жүреді. Бір-біріңді көріп отырасың. Бұрынғыдай біз жеке-жеке кабинетте отырғанда шыны керек адам тани алмайды екенбіз. Біз қазір бір-біріміз үлкен бір кең бір отбасындай болып бір отбасындай болып отырмыз. Кейде ашуланып қаласың, кейде бір күліп жібересің, кейде бір біріңнің мұңыңды бірің тыңдайсың, сол арқылы бір-бірін жақын таниды екенсің. Бұл бірінші адам тану үшін қажет нәрсе екен да. Сол жағынан алғанда осы жаңа қонысымыз біз үшін бір жаңа, мен үшін әсіресе өзім үшін жаңа бір мүмкіндіктерді ашты деуге болады. Жақсы. Есімде депутаттардың бірі журналистер үшін арнайы бір тұрғын үй салу керек деген ұсыныс көтерген болады. Жалпы осы ұсыныстың өзінен ақ біздің Қазақстандағы журналистердің әлеуметтік жағдайы туралы пайымдай беруге болады. Сіздердің басылымда, яғни өзіңіздің қатарыңызда, жалпы журналистердің әлеуметтік жағдайы туралы не айтуға болады? Енді журналистің әлеуметтік жағдайы туралы айтуға болады. Көптеп таңдарға айтуға болады. Себебі бірінші біз ең бірінші бір нәрсені ұғып алайық. Біз мемлекет үшін жұмыс істейтін адамбыз. Мейлі ол сынасын, мейлі ол мақтасын, мейлі ол бір нәрсені ашып тапсын дегенмен ол сол мемлекеттің қажеті үшін жұмыс істейді. Мемлекеттің болашағы үшін. Ең басы мемлекетшілікті ойланатын азаматтар осы журналистер. Мен бір ғана нәрсені айтайын, бір ғана деталь ретінде. Жалпы журналистер бір кездегі үйдің қымбаттауына да әсер етті. Неліктен дерсіз? Мен Алматыда кетекеде даурықпа ақпараттар көп шығарып жіберді. Телеарнада жұмыс істеп жүрген кезде орыстың кемпірлері 60-шы жылдары салынған анау хамыс үйлердің барлығын, каркас үйлердің барлығын мемлекет беріп отырған ақшаны асыныпты, ашаршылық жариялады. Соны біз жаппай телеарнаның журналистері барып көрсетті. Ойбай, мынау ашаршылық жариялап жатыр деп. Оны көрген адам не істейді? Баған көтермейді деп айтады. Біз өзімізге өзіміз солай
көп нәрсені жасаптық та. Осы жағынан алғанда кейде көзсіз батырлыққа барамыз да, кейде бір артындағы нәрселердің себеп салдарын ажыратамай қаламыз. Ал шындығына қарасаңыз, журналистиканың жағдайыне көтергені жеген жандақ, жаңа айтқанда, көтерген үлкен нәрселер да. Оның енді әлеуметтік мәселелерін жаңағы үй салу керек деген нәрсені айтты, бірақ кейіннен ол мемлекет қызметкер ретінде берілетін болды, бірінші деңгейлі, екінші деңгейлі банктер арқылы. Бірақ ол, менше ол журналистің әлеуметтік жағдайы, бәлкім біз солай болсақ жақсы жазатын шығармыз. Тоқшылықты адамды аздырып жібереді ғой кейде. Бәлкім біздің жағдайымыз жақсы болған сайын мүмкін кенжелік болармыз. Кім біледі, қандай... Әрине кім біледі. Қазіргі кезде Қазақстандағы бұқаралық ақпарат құралдарын екіге бөліп қарауға болады. Бірін мемлекеттік мүддеге жұмыс істейтіндер деп. Яғни мемлекеттен қаржысын алатын, нәпақасын содан табатындар. Екіншісін тәуелсіз бақ деп бөліп алады. Бірақ та арасында айырмашылық жер мен көктей. Олардың ақпаратты беру тәсілі мен олардың журналистерінің әлеуметтік жағдайына да байланысты. Естуімше осы тәуелсіз бақта жұмыс істейтін журналистер барлық жағынан тәуелсіз болу үшін оның құрылтайшылары барынша оларға жағдай жасап беріп отыр. Халықтың арасында енді пікір екі жарылып отыр. Мемлекет мүддесі үшін жұмыс істейтін журналистерді сендер тек қана жақсылықты айтасыңдар, сендер мына кері жағын көрсетпейсіңдер, басқа шындықты айтпайсыңдар, өтірік айтасыңдар деп айыптап жатады. Ал тек қана сонда бір негативті материалдарды беретіндерді мына бар шындықты беріп отыр деп қарайды. Бұл аудиторияның санасының төмендігінен бе, жоқ әлде бізде шынымен де солай ма? Сіздің пікіріңіз білгім келеді. Енді жаңағы сіз айтқан екі топтың барлығы мемлекеттен алады. Екеуі де. Иә. Екі топтың барлығы мемлекеттен тапсырыстар алады. Ол қаншалықты ашық айтты дегенмен сенсация болған. Бәрібір бармағын бүгілді. Себебі мемлекет оған көп мүмкіндіктер беріп отыр. Ашық айтқызып жатыр. Ақшасын да төлеп отыр. Былай қарасаңыз, тендерінде де қатысады. Дегенмен неге олар ашық айтып елдің барлығының алдында керемет көрінгісі келеді? Екінші жағында ашып көрсетпейді. Мысалға біз шын журналистсің ба? Мәселен, екі тарапты көрсетуің керексің. Жапа шеккен тарап бар ма? Зорлық көрген тарап бар ма? Екі жағын бірдей көрсет. Онда бір жақты ғана көрсеттің ба, жәбір шеккен жақты ғана көрсеттің ба? Онда сен ананың тағдырына қарай алмай қаласың да. Әркімнің шындығы өзінде, шындық деген ол абсолютті шындық жоқ қой былайша. Кім Асқар Сүлейменов айтады, шындық көп, ақиқат жалғыз дейді. Шындық көп, әркімнің шындығы бар, шындық айтқанда. Меніңше тіптен осы мемлекеттік мүддеге қызмет ететін журналистерге көбірек жауапкершілік, көбірек жүк артылатын секілді. Өгізді де өлтірмей, арбанда сындырмай, арқалаған жүкті діттегендер жеріне дейін жеткізу қажет. Солай емес пе? Енді біз әркім өз заманының куәгері ғой. Әр заманның сұрқылтайы бар деп қазақ айтатынды айтқыш ақылық. Дегенмен біз өз заманымызды өзіміз жамандасақ, өз заманымызды өзіміз кер тартсақ, өз заманымызды өзіміз ішке алғысыз қылсақ, онда ертең ұрпаққа қалай қараймыз? Ертең ұрпаққа не бетімізді айтамыз? Яғни жақсылықты айтқан сайын жақсылық орнығатынық. Жамандықты айтқан сайын жамандықты қанатын кеңге жетті. Дұрыс. Осы идеяны дұрыс тану керек, осыны дұрыс түсіну керек те, жалпы. Жақсы. Көрерменге кезек берсек, кеш жарық. Өкінішке орай бізде байланыс үзіліп қалған екен. Жаңағы болашақ журналистерге біраз кеңес беріп өттік қой. Мәселен, журналистикаға тек қана диплом үшін келетіндер де бар. Біздің қатарымызда да болды, мүмкін сіздер оқыған кезде де болды. Бұл осы журналистикаға қойылатын талаптардың бір бәсеңсіп кетуінен емес пе? Мәселен, қазір шығармашылық емтихандар тапсырмай ақ журналист болуға болады. География пәнін тағы басқа пәндерді таңдап. Бәсең емес пе журналистерге қойылатын талап? Тым төмен емес пе? Енді ол баяғыдан болғанда, мысалға 50 адам түсті делік, соның 10 ғана журналист болып шығады. Оның барлығы диплом алып шығар, 50 адамның 50-деш. Бірақ олардың барлығы журналист болып, сол журналистиканың қазанда қайнап жатқанын көрмеппін мен. 10 шақты адам болады сол. Отымен кіріп, күлімен шығып жүрген журналистиканың. Ол барлық нәрсе. Кезінде мысалға жоғарғы оқу орындарының әр жылы түлектерін алып қарасаңыз да барлығы сондай. Мысалға біз журналистикаға дайындаған Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, сондағы журналистика факультеті.
Сол журналистика факультеті құрылғаннан бері кезеңді салыстырсақ, дәл сондай. Енді ол ақиқат осы. Енді ол былай қарасақ, осыны ұғынып, өзінің журналист екенін ұғынған адам ғана өзінің таңдап алған мамандығына адал болады да. Енді жаңа сіз айтқандай диплом үшін ғана барып оқу, мен ол түсіне алмаймын мен ондайларды. Ақылға сыймайды. Ақылға сыймайды. Бұқаралық ақпарат құралдарының барлық түрінде жұмыс істеп көрдіңіз ғой. Радиода да, газетте де, телеарнада. Жаныңызға жақыны қайсы? Жалпы қай салада жұмыс істеген тиімдірек? Қалай ойлайсыз? Енді маған негізгі шындығын айтқанда мен КазГУ-дың журналистика факультетінің тележурналистика кафедрасында оқыдым. Телерадио журналистика. Негізгі мамандығым тележурналистика. Бірақ мен айналдырып кеп осы газеттің журналистика мерзімді оқытуға келдім. Неге? Себебі деген жаңағы бір айтқандай тіл байлығы қалыптасады екен. Себебі мен қатарынан екі телеарнада жұмыс істедім. Жаңағы айтқандай ақпараттық деңгейде халық болдым. Өзім жазып, жеке жазып жүрген нәрселерімдегі әсер ете бастады. Сондықтан осы қойшы осы газеттегі жұмыс істей берейін деген ойға келдім. Бірақ әлі де ол бұнымен тоқтап қалу деген болмайды. Мысалға жеке бір идеяларым бар, ашық жұмыс істеп проект ретінде жоба ретінде ұсынып кезеңілген телеарналарға қалып жұмыс істеуге болады. Енді ол алдағы күндердің еншісінде деп ойлаймын. Тағы бір пікір сұрағым келіп отыр. Қазіргі кезде телеарналардан қай бағыттағы бағдарламаларды журналист ретінде көргіңіз келеді? Танымдық бағдарламаларды. Танымдық. Танымдық бағдарламаларды. Себебі қараңызшы, бізде басқа республикалық телеарналардың бәрін басып қалыңыз, апталық шолулар болып жатады. Қала берді қоғамдағы саяси мәселелер, өзекті мәселелерді қамтып жатқан хабарлар көп. Сараптамалығы бар, жаңағыдай зерттеу мақалалары бар, репортаждар бар. Солардың барлығын халық шаршады шынын айтқанда бар ғой. Оларға танымдық керек те халыққа, көрушіге, көрерменге. Мысалға білгісі келеді ел мен жердің тарихын. Білгісі келеді халықтың өткенін, этнографиясын білгісі келеді. Халықтың тіл байлығын, рухани құндылығын білгісі келеді. Нағып сол жағын ашып көрсетпейміз. Осы жағы өте керек те. Мысалға мен шетелдік телеарналарды қараймын. Анау Not Get Wild, жалпы табиғат туралы. Біздің Алматы облысында қандай керемет жерлер бар. Нағып сондай мүмкіндіктерімен түсіндірмеске. Алматы облысында нағып флора мен фаунаны көрсетпесек бізге. Анау Африкадан келіп, жаз бойы осында келіп кететін қоқиқаздар бар. Жақсы мәке, бұл пікіріңізді болашақта біздің телеарнаның ұжымы ескеретін болады. Пікіріңізге рахмет. Бүгінгі сұхбатымызға берілген уақытта өз мәресіне жеткен екен. Уақытыңызды бөліп, сұхбаттасқаныңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Жазар көп болсын, арқашанда тек жақсылық, жақсы жаңалықтармен жолықтырайық. Жақсы, сіздерге де жақсылықтар тілейміз. Құрметті көрермендер, эфирде жүздескенше есен болыңыздар.